Достар, қай күні бос болсаңыздар да, мына Есік музейі жұмыс жасайды. Келіп міндетті түрде өзіміздің ата-бабамыз жайлы біраз мағлұмат алуға болады. Қазір ғана біз экскурсиядан шықтық. Енді ақпарат өте молынан болды. Барған кезде міндетті түрде өздеріңізге жеке сол жақтың дәл мұражай жайлы, оның қашан құрылғаны, мысалы қалай табылғаны, қалай барлық тарихын экскурсовод жақсы түсіндіреді. Жай ғана бүйтіп аралап өту ол қызықсыз болады, достар. Сондықтан ақпаратпен барынша сіздерге сол арнайы қызмет ала салған дұрыс экскурсоводтың. Ол қолжетімді, өте. Сол сондай бір көңіліміз толып қайтып бара жатырмыз. Жаңағы жоқ, өз аяғымен тұра қалады. Көшіп жүрген ғой енді, жолын қазан. Айдан асып жатыр, мынауныкі өте сүт. Қолды одан сайын қатты болады. Мынау қасқырдың басы.